Амансыздар ма? Тікелей эфирде Қазақстанның аптасы. Мен Жайна Асланбек. Бүгін мынадай материалдар бар. Бүгінгі күнде еттің бағасы 3000 теңгеден асып кетті. Ал малдың бағасы шаруаның қолындағы сатып атқан түсіп кетті. Түсіп кетті. Қызық, е? Малдың бағасы арзандады, еттің бағасы сол күйі тұр. Неге? Қуаңшылық, малдың қырылуы. Апта соңында сала министрі қызметінен босатылды. Осы салаға бірден бір жауапты тұлға ретінде министр Сапархан Омаровтың отставкаға кеткенін дұрыс деп есептеймін. Бұл жұмыс әсіресе дағдарыс кезінде қолыңыздан келмеді екен. Адам көп қой, 53 ескі автобус. Қыстырылсамыз осылай, таласып. Амал жоқ, мінеді ғой енді. Автобустардың араға шықтықтарына біз жай ғана ешкімге ескертпей, өзіміз ретке шықтық. Сол кезде, қателеспесем, 70-ші маршрутта бізде бір сағаттан артық уақыт тұрдық, бірде бір автобус келмеді. Астанадағы қоғамдық көлік. Айтпақшы, жақында ЛРТ құрылысы қайта жандан, бірақ жұмыс аяқтау үшін 1 миллиард долларға жет. Оның алдында қой сойып, құрбан шалынға. Осыдан кейін жұртшылық ЛРТ бұдан кейін де салынбаса, кінәлі бола ма деп, Молдекеңнің суретінен нұсқап, ашша әзілдеп жатты. Кеше сенбіде мемлекет басшысының қатысуымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өткен, әрине, қуаңшылықтың кесірінен мал қырылып, шаруалардың қиналып отырғаны сөз болды. Президент сөзінен цитата: осы салаға бірден бір жауапты тұлға ретінде министр Сапархан Омаровтың отставкаға кеткені дұрыс деп есептеймін. Бұл жұмыс әсіресе дағдарыс кезінде қолыңыздан келмейді екен. Үкімет пен әкімдер Бәйтерек холдингімен бірлесіп, зиян шеккен фермерлерге қолдау көрсету үшін шұғыл түрде кешенді шаралар әзірлеуге тиіс. Үкіметтің төтенше жағдайға арналған резервін пайдаланыңыздар, қажетті көмекті беріңіздер. Мына нәрсеге назар аударғым келеді. Ең алдымен қиындыққа тап болған өңірлерге жемшөпті жедел жеткізіп, малдың қырылуын тоқтату керек. Төтенше шара кезінде ерекше қорғалатын табиғи аумақтардан шөп жинау мүмкіндігін қарастырған жөн. Ең маңыздысы халықтың тұрмысы. Тоқаев үкіметке азаматтардың табысын арттыру үшін ұсыныстар әзірлеуді тапсырамын дегеле, бұл оңай жұмыс емес, өйткені жұмысшылардың, жұмыс берушілердің мүдделері және бюджеттің мүмкіндігі арасындағы теңгерімді табу өте маңызды. Жұрттың күтіп отырғаны да осы. Қазақстан халқына жолдауымда бұл бағыттағы нақты шаралар жөнінде айтуым керек деп тапсырды. Күн тәртібіндегі өзекті мәселенің барлығы дерлік қаузалған жиын болды. Альбина Әшімнің материалы. Жұт жет ағайын дегеніне соңғы уақытта қазақтың көзі әбден жетті. Індет, өрт, сел, апаттар, енді міне қуаңшылық. Зардабын әсіресе Маңғыстау мен Қызылорда облыстары қатты тартып отыр. Бір ғана Маңғыстаудың өзінде жаппай қырылған малдың саны 3000-ға жетті. Бір тонна шөптің орташа бағасы 23 мың теңге. Ал кейбір аймақта 42 мың теңге болды. Мұның неге әкеп соқтыратыны белгілі. Тапшылық туындайды, баға өседі. Соның кесірінен шаруаларымыз тығырыққа тіреліп отыр. Нақты іс-әрекетпен кері байланыс жоқ. Сондықтан фермерлер көмек сұрап, тікелей маған өтініш айтуда. Қуаңшылық табиғи жағдай екенін президент те, қарапайым халық та түсініп отыр. Бұл процесті болдырмауға адамның қауқары жетпейді әрине. Бірақ ауыл шаруашылығы министрлігі метеорологиялық қызметпен тығыз байланыс орнатып, жұмыс істеуі тиіс екенін де ұмытпайық. Алдын ала болжам, қала берді төтенше жағдайда шұғыл шешім қабылдау маңызды. Әкімдіктердің және ауыл шаруашылығы министрлігінің тарапынан дұрыс шешім қабылданбаған. Жүйелі әрі нақты жұмыс атқарылмаған. Сондықтан осы салаға бірден бір жауапты тұлға ретінде министр Сапархан Омаровтың отставкаға кеткені дұрыс деп есептеймін. Бұл жұмыс әсіресе дағдарыс кезінде қолыңыздан келмеді екен. Омаровтың орнына министр міндетін уақытша Ербол Қарашөкеев атқарады. Соңғы қызметі қаржы министрінің орынбасары. Алдында Қазагроны 2 мәрте басқарған. Әрине, Қарашөкеев келісімен бейнелеп айтқанда шөлейттерде бірден шөп шығып кетеді деп күтпейміз. Бірақ жұрттың жұтап, малы қырыла бастағанына да аясып, халықтың үкіметтен үміт үзгенін ескерсек, шұғыл шаралар қабылдамаса болмайды. Қуаңшылық болар шөптен қиналып жатқанда неге көмекке шықпаймыз? Шымкенттік 25 жастағы жігіттің үндеуі мен еңбегі үлгі болып, қайырымды жандар бір ақшалай енді бірі шөп орып көмектесе бастады. Қазақтың таулы беткейлерінде мына Шығыс Қазақстанда жер бармаған
ел бармаған, белуардан келетін шөптер бар. Кысы біз бабында тұр. Соны біз орып жинап, кыстың қамын жасауымыз керек. Биліктегі ағалар, сіздерінде өздеріңіз жұмыс бас шаруаларыңыз болса да, осыған бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, мына жол апаты болмас үшін, мына қауіпсіздік үшін жол тасымалым, мына вагон, поезды қамтамасыз етулеріңізді сұранамыз. Алыстағы ағайынға алаңдап қол ұшын созған құрмет басты құрметін халық алғысын алып жатыр. Дегенмен оның пенде сияқты марқайуына мүмкіндік жоқ, себебі шабылған шөпті жеткізіп беруде проблема барында айтып отыр. Қоғам өзі ұйысып қолдан келген істеп жатыр, ал атқарушы билікке ең болмағанда соны іліп әкетуге не кедергі? Біз үкіметке қойылған талаптарға ойыссақ, төтенше жағдайға арналған резервті пайдаланып, қиындыққа тап болған өңірлерге жем шөпті жедел жеткізіп, малдың қырылуын тоқтату керек. Жемді сыртқа шығаруға уақытша тыйым салып, қатты зардап шеккен шаруалардың кредиттерін қайта қарап, жем шөп үшін қосымша субсидия бөлген жөн. Шұғыл шаралардан бөлек президент жүйелі түрде жем шөппен қамтуды, болжам жасау қызметін жетілдіруді тапсырды. Қасым-Жомарт Тоқаев жайылымдық жер мәселесіне тағы тоқталды. Қазір мал жаю үшін 29 миллион гектар жер қажет. Соған қарамастан шаруа қожалықтары 33 миллион гектар жерді пайдаланбай отыр. Ауылдық округтердің 80%-ында жайылымдық жер тапшы. Бұл әсіресе Түркістан, Алматы және Қызылорда облыстарында айқын сезіліп отыр. Үкімет пен облыс әкімдері прокуратура органдарымен бірлесіп, игерілмей жатқан жайылымдық жерлерді ауыл тұрғындарына қайтарып беру ісін қолға алуы керек. Жайылымы жоқ шаруаның малын сатып жіберуден басқа амалы қалмайды. Мал қуаншылықтан да азаятыны түсінікті, демек ет қымбаттайды. Осылай тізбек жалғаса береді. Онсыз да пандемия қыспақ қалып, әлем бойынша азық-түлік құны 40% өскен. Елдегі жағдай тіпті мәз емес. Осы жарты жылдағы инфляция деңгейі 7.9%, нысаналы 4-6% дәлізден асып кетті. Азық-түліктің қымбаттауы өткір проблемаға айналды. Пандемия еліміздегі азық-түлік қауіпсіздігі ақсап тұрғанын ашып берді. Әрине, Қазақстан экономикасы ашық екенін, сондықтан импорт пен экспорт үшін нарықты жауап тастай алмаймыз. Бірақ отандық ауыл шаруашылығы саласы ішкі нарықты басты өнімдермен қамтамасыз ете алмауына қатысты сын орынды. Президент өндірістегі кедергілермен қатар бағаға делдалдар да кері әсер ететінін ашып айтты. Сондықтан құзырлы органдарға олардың айла-әрекетін анықтауды, бағаның қолдан өсуіне жол бермеуді кезекті рет тапсырды. Азық-түлік сақтайтын қоймалардың аздығы тағы бар. Ондай қойма Алтай мақтағаны. Сондықтан Тоқаев үкімет пен әкімдерге бірлесіп, сансыз бағдарламалардың бірінің қаражатын осы мақсатқа пайдалану керек деді. Құрылыс материалдарының күрт қымбаттауы да тіршілікті қиындатып отыр. Жиында мемлекет басшысы тоқталған келесі мәселе вакциналау процесі. Тұтас ұлт саулығына қауіп төніп тұрғанда қауесет тарататындарды сөкті. Ал екпе салынғаны туралы жалған құжат істеу, бұл енді ешқандай ақтауға келмейтін қалмас. Екпе салуға қатысты жалған құжаттар туралы деректер пайда болып жатыр. Бұл қоғам үшін өте қауіпті жағдай. Өйткені халық көп жиналатын жерлерде дет жұқтырған адам да жүруі мүмкін деген сөз. Сондықтан құқық қорғау органдары осы мәселеге баса назар аударуға тиіс. Жұмада жемқорлыққа қарсы агенттік басшысы Елордада, Ақмола мен Алматы облыстарында екпені төгіп тастап, жалған паспорт берген дәрігерлер ұсталғанын мәлімдеді. Кеше Астанада жекеменшік медициналық мекеменің де сөйткені анықталды. Сонымен бірге полицейлер Алматыда қажылыққа аттанғалы тұрған 143 адамға вакцина паспорттарын қолдан жасаған туристік компанияны тапты. Жалпы мұндай құжат сатылатыны туралы айтыла бастағалы қашан? Түптеп келгенде азаматтарымыз өздерінің және жақын туыстарының денсаулығын ойлап, саналы түрде шешім қабылдауы керек. Антиваксилердің қауесет даңғаза әңгімелеріне сенудің қажеті жоқ. Сондықтан біз екпе салу науқанын жалғастырамыз. Кейбір жекелеген салаларда вакцина салдыру міндетті болады. Президент бұл үшін заңнамалық та, конституциялық та негіз бар екенін атап өтті. Өйткені бұл әркімнің отандастар алдындағы парызы. Алайда вакциналау санды қуалаған науқаншылыққа да айналмауы тиіс. Медициналық себептерге байланысты екпе ала алмайтын адамдар да бар екенін ескерген жөн. Жұртшылықтың сұрауы мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы құптаған Pfizer де Қазақстанға әкелінбек. Президент америкалық вакцинаның 2 миллион дозасы мамырда жеткізілуі тиіс болғанын айтты. Бірақ компанияның сатып алушыларға қойған шарттарына байланысты тасымал жүзеге аспаған көрінеді.
Недавно поступило новое предложение. Жақында жаңа ұсыныс түсті. Онда барлығы схимыл алгоритмы көрсетілген. Президент тиісті жарлыққа қол қою тиіс екен. Қажет болса әрине мұны істеймін. Үкіметке, президент әкімшілігіне осы жағдайдың анық қанығын анықтап, біз үшін қажет препараттың жеткізілмей қалуына себеп болған лауазымды тұлғаларға қатысты шара қолдануды тапсырамын. Ковидпен күресіп жүргенде халық саулығы бойынша көрсеткіштер де күрт нашарлап кетті. Аналар өлімі 3 есе, жүрек ауруларынан келетін ажал 40% артты. Мұның бірден бір себебі реанимация мен жедел жәрдем қызметтерінде тиісті қондырғылардың тапшылығы. Ал медициналық жабдықты сатып алардағы басты шикілік бағаның тұрақсыздығы. Цены на одно и то же. Бір құралдың құны әр аймақта әртүрлі. Кейде бір өңірдегі клиникалардың өзінде әртүрлі болып құбылып тұрады. Мысалы, жасанды жүрек клапанының бағасы 165-ден 600 мың теңгеге, ал коронарлық стенттікі 150-ден 500 мың теңгеге дейін барады. Сондықтан теңсіздік пен жемқорлықты жою үшін медициналық қондырғыларды сатып алу процесін не орталықтандырып, не мемлекеттік реттеуді енгізу керек. Қасым-Жомарт Тоқаев шынайы ахуалды жасырмай, пандемия жағдайындағы өмірге бейімделіп, вирустың таралуы мен салдарын азайтуға талпыну керек. Оқыту жүйесінің қайтадан дәстүрлі форматқа көшіруді тапсырды. Өйткені онлайн оқудың олқылығы көп екенін көрдік. Ендігі мақсат оқушылар мен мұғалімдерді барынша қорғайтын кешенді тәсіл әзірлеу. Ал үкіметтің ең басты миссиясы экономиканы әлдендіру, елдің ішкі сыртқы қарыздарын тиімді басқару. Болжам жағымсыз, 4 жылдан кейін үкіметтің сыртқы қарызы 21-49%-ға жетуі мүмкін. Ұлттық қорға да қолды шеңгелдеп салып, бюджетті сонымен толтырып отырмыз. Ал алдағы 25 жылда мемлекеттің міндеттемелерін орындау үшін шығын 6 есе өсетінін ескерсек, ойланатын кез келген анық. Сондықтан президент сөзін бізге ынтасыз, жан ашымайтын шенеуніктер қажет емес, ондай масылдардан құтылу керек деп аяқтады. Альбина Шым, президент телерадио кешенінің көмегімен аптан. Қарағанды облысына қарасты Ұлытау ауданында дала өртеніп, Байқоңыр ауылынан 50 шақырым жерде орналасқан жайлауда ең ірі мал шығыны тіркелген. Фермер Сағынтай Әбдібековтің талай жыл жиған 350 бас ұсақ малы мен 10 бас бұзау бір сәтте жанып кеткен. Келген комиссия әр малды нарық құнымен өтеп береміз депті. Айта кетейік, Ұлытау ауданында мыңдаған гектар жер бір апта отқа оранған. Билік төтенше жағдайға байланысты зардап шеккен жұртқа көмек көрсетіледі деп уәде берді. Барлығы 39 жер пайдаланушы зардап шеккен. Ал ең ауқымды дала өрті Жангелді ауылдық округінде болған. Өкіншісі, өрттің кесірінен бір адам жан тәсілім етті. Қызыл жалынды сөндіруге өз еркімен қатысқан 23 жастағы азаматтың мүрдесі табылды. Елді мекеннің іргесін өрт шарпыған кезде ол өз еркімен көмектесуге аттанған Қоскөл ауылының тұрғыны Бибарыс Ескендір болып шықты. Бибарыс құтқарушы мамандығына оқып жүрген еді. Облыстық комиссия өзінің шешімін шығарды. Ол кісін қазір қажетті құжаттарын барлығын дайындаймыз. Сосында төтенше жағдайларға байланысты қазіргі базар нарқы бойынша әр қойына, әр қосына түгел ақшасын қайтарып беруге шешім шығарылды. Жобамен 7 күннің көлемінде 25-30 мың гектардай жер жанды енді осы төңіректе. Оның барлығы мемлекеттік қос сапастағы жерлер. Ал енді 49 жылға алынған шаруа қожалықтарының бірлі жарамдыларының жаңағы шабындығы, екі адамның сондай ғана болмаса, жалпы былай қатты зардап шеккен адам ондай жоқ. Арал ауданында қуаңшылыққа байланысты төтенше жағдай ертең 12 шілдеде жарияланады. Қазір тиісті құжат әділет министрлігінің қарауында. Жалпы бұған дейін судан, топырақтан сынама алынған. Жайылымдық жердің құнарлығы небәрі 2%-тен аспайды. Су айдындарында тұздылық едәуір артқан. Яғни топырақта шөп шығатын нәр жоқ екені ғылыми негізде анықталды. Тақырға айналған далада аудандағы 250 мыңға жуық төрт түлік көкке жармай тұр. Мыңғырған малды сақтап қалу үшін 9 мың тоннадан аса жем шөп қажет. Әзірге соның тек 15% жеткізілді. Ал төтенше жағдай жарияланса, ең алдымен кеңес өкіметі кезінде қазылып, бүгінде бітеліп қалған скважиналардың маңызды деген 15-нің көзін қайта ашу жоспары бар. Сондай-ақ жем шөп тасымалына кететін жанар жағармай шығыны өтеледі. Және су келетін каналдар мен дария арнасын тазарту жұмыстары қолға алынбақ. Мамандар есебі бойынша жағдайды тұрақтандыру үшін 1 миллиард теңгеге жуық қаражат қажет. Билік қуаңшылықтан қырылған малға мемлекеттен өтемақы төленбейтінін айтыпты. Біз бірінші кезекте Сырдария арнасынан Бұрмақұлақ арнасын бөгеу арқылы аспай гидросооружениесіне суды өткізу арқылы біз Ақшатау көлдер жүйесін суға толтыру, Қамбаш көлдер жүйесін қазір тартылып кеткен, соны суға толтыруды жоспарлап отырмыз және 15 елді мекеннің территориясынан 15 су ұңғымасын қазу бірінші кезекте.
Азыр орташа есеппен 500 рейс шөпке мына Ырғыз, Сырдария ауданы, Жалағаш ауданы және Қармақшы аудандарына тасу үшін 49 миллион есебін шығарып отырмыз. Шопандардың ұлттық қауымдастығының төрағасы Алмасбек Садырбаевтан комментарий алғанбыз, тыңдайық. Болашақта бұндай болмайды емес, болады. Өкімет тарапынан бізде осы мал шаруашылығының сақтандыруын енгізуіміз керек. Дұшпан білмесін, күлет, біздің елімізде мал сақтандыруы жоқ. Көліктікі бар, адамдікі бар, бәрі малдың сақтандыруы жоқ. Неге? Өйткені нарық қалыптастырмаған. Бұл биліктің, бұл салалық министрліктің жұмысы болу керек болған. Ең басты қауіп ана ауылдың әкімі мен ауылдың ветеринарлық жаңағы врачында. Неге дейсіз ғой? Солар бүгін ақпарат беріп отыр. Бізде барлығы жақсы деп. Ауылдың ветврачына барып ел байып айтады, тіркем менің малымның өлгенін десе, жоқ болмайды, тіркемеймін дейді. Неге қорқады? А енді ол сұрақ, неге қорқады? Сол бір креслода қызмет үшін қорқып отыр ма, сонда қызметтеуге болады ма? Неге ол жоғары жақтан алды? Сол кісілер төменгі деңгейде өтірік жалған ақпарат келгеннен кейін сол ауданға кетеді, ауданнан облысқа кетеді, облыстан республикаға кетеді. Сондықтан да бүгінгі күнде біздің билік, біздің өкімет нақты шешім қабылдай алмай отырғаны. Бүгінгі күнде еттің бағасы 3000 теңгеден асып кетті. Ал малдың бағасы шаруаның қолындағы сатып атқан түсіп кетті. Қызық, иә? Малдың бағасы арзандады, еттің бағасы сол күйі тұр. Неге? Өйткені мына мал ол семіз мал емес. Мал дегеніміз ол ет емес. Сондықтан да қазір біздің оңтүстікті өңірдегі бүкіл малдың барлығын Өзбекстан арзан бағамен сатып алып кетіп жатыр. Өйткені Өзбекстанда өте төменгі деңгейде 6% мен 4% кредит беріп жатыр шаруаларына. Бізде шектеу бар ма жоқ па оған қарап жатқан жоқ. Оған тиісті деңгейде көздерін байлап тастап жатыр ау деймін осы. Мал кетіп жатыр. Мал кеткеннен кейін біздегі көктемдегі бағамыз, жаңа жылдан кейінгі бағамыз еттің килограмын 5000 теңге. Бұл дегеніміз не? Бұл тек қана мал шаруашылығы емес. Бұл дегеніміз біздің азық түлік қауіпсіздігімізге өте үлкен қауіп төндір. Тағы да жол мәселесі. Шығыс Қазақстан облысы Қалбатау Майқапшағай халықаралық тас жолының Қалбатау Боғаз бөлігіне жауапты Қазгер компаниясы графиктен кешігіп келеді. Ал Боғаз Майқапшағай бөлігін Цинцин компаниясы келесі жылы тамызда бітіретіндерін жеткізген. Ылғи айтамыз, елдің сұрайтыны алғышарттардың жасалғаны. Жол соның бірі. Өкпені түсіріп, сілекпенді шығарып, шаршатып жіберетін жолдар тұрғанда, қандай даму, қандай өркениет. Берік Көшербайдың материалы. Қалбатау Майқапшағай тас жолын жаңарту жұмыстары 4 жыл бұрын басталған. Жоспар бойынша ауқымды жоба келесі жылы толық аяқталуы тиіс. Жол шетіндегі ақпараттық тақталарда бұл жөнді тайға таңба басқандай жазылып тұр. Жолды қайта жөндеу жұмыстары қарқынды басталғанда осы өңірдегі халықтың қуанышында шек болмады. Бірақ дәл қазір тақтайдай тегіс жаңа трассамен жүреміз деген үміттен гөрі күдік басым. Көкпек тауылы мен Боғаз бұрылысы арасындағы жолдың бір бөлігінде ескі асфальтты былтыр қырып тастаған. Бүгінде Тарбағатай және Зайсан ауданының халқы бұрынғы ескі жолға да зар болып отыр. Себебі шаңын аспанға шығарып, мына кедір бұдыр жолмен жүргенде көліктің де түгі қалмайды, ішіндегі адамның да жүйкесі әбден жұқарып кетеді. Сондықтан болар, ескі асфальты бар жолға түскенде адамдар қатты қуанады. Жол азабын жүрген білет. Зайсан Көкпекті Тарбағатай ауданының халқы айналма жолдан әбден шаршаған. Уақытша түскен жолда шаңды басу үшін судың себілмеуі де көлік жүргізушілерін сергелденге түсіреді. Қалаға барып келудің өзі ауыр болып тұр. Дөңгелек ұшақ келмейді, ходовка ұшақ келмейді. Жол жоқ. Почти арбамен барған сияқты барамыз. Оның үстіне мына жол нашарлағаннан бастап, мына Ақсуатқа келетін товарлардың өзі қымбаттап жатыр. Өйткені жолдың қиын, бір нәрсенің өзін айтатын болсаң, даже таксистердің өзі мысалы қазір жол бағасын көтеріп жерді, бір жағдайды айтатын болсаң, жолдың нашарлығына тірек қояды. Шығыс Қазақстан транзиттік аймақ. Омбы Майқапшағай жолы Қытайды Ресей арқылы Еуропамен жалғайтын дәліздің бірі. Қалбатау мен Зайсан арасындағы жол енді жөнделе бастағанда салаға жауапты лауазымды тұлғалар осыны жиі айтатын. Екі елдің арасында алтын көпір болумен ғана шектелмей, шығыстағы жол бойында тұрған біраз ауыл қайта түлейді деп мақтана мәлімдеген. Бірақ оны сезінбеген жұрттың реакциясы қандай екені түсінікті. Өскемен мен Семейге жету бүгінгі таңда қиямет қайым болып кетті.
Егер бұрын ескі жолдың өзінде азаматтар, мысалы үшін, осы Ақсуаттан, Ақзардан, сол Семей мен Өскеменге 4-5 сағатта баратын болса, қазір 12-13 сағат, 15 сағатқа дейін барады. Әрине адамдар шаршап кетеді. Сондықтан бірінші мәселе осы жолды аяқтау мерзімін анықтау. Мәжіліс депутаты Ерлан Саировқа осы жол мәселесі бойынша Шығыс Қазақстанның тұрғындарынан шағым көп түскен. Сондықтан ол өңірге келіп, жағдайды өз көзімен көріп қайтты. Жалпы Қалбатау Майғапшағай трассасының ұзындығы 415 километр. Күніне мыңдаған көлік жүретін күре жолдың жартысын қытайлық Синьсин, қалғанын олардың серіктесі қазақстандық Қазгерстрой компаниясы қайта салу керек. Бүгінде Қалбатау мен Боғас арасындағы 204 километрде құрылыс жұмыстары өте баяу жүріп жатыр. Тапсырыс беруші болса, қаржыландыру бойынша ешқандай проблема жоғын айтады. Жобалық сметалық құжаттары сәйкес бұл учаскені құны 71,5 миллиард теңге. Шан 36 миллиарды аванс ретінде жұмыстың бастауының алдында берілді. Ал Қазгерстрой компаниясы жол жөндеу жұмыстарының ақырын жүріп жатқанын ақшаның жетіспеушілігімен түсіндіріп отыр. Құрылыс материалдарының қымбаттап кетуінен жұмыс кестеге сай жүрмей жатқанын алға тартты. Темір, бетон өнімдері өте қымбаттап кетті. Металл және металл өнімдері, арматура 2 еседен артып, 3 еседе шейін бағалары қымбаттап кетті. Содан қаржылық тапшылық болды. Қаржылық қиыншылықтар бар. Қаржылық қиыншылықтар қазір барлық құрылыспен айналысатын мекемелерде де бар. Және біздің өзіміздің көршіміз Талдықорған, Қалбатау, Өскемен жолдарын салып жатқан көршілерімізде де сондай қаржылық қиыншылықтар бар. Боғастың бұрылысынан бастап Майғапшағай шекарасына дейінгі 211 шақырым жолды жөндеп жатқан қытайлық мердігер қымбатшылық пен қаржының тапшылығына байланысты шағым айтқан жоқ. Оларға тиесілі 5 учаскеде жұмыстар кестеге сай жүріп жатыр. Қазгерстрой біздің серіктес компания. Бүгінде тапсырыс беруші Қазавтожолмен бірге олардың жұмысын жақсарту бойынша қолдан келген шараларды жасап жатырмыз. Ал Қазавтожол компаниясының өкілдері жыр болып бара жатқан жол құрылысын күнделікті бақылауда ұстап отырғандарын айтады. Келесі жылы жаңа жол толық пайдалануға берілмесе, қазіргі бас мердігермен келісімшартты бұзып басқасын іздемек. Осылайша күре жолдың күрмеуі әзірге қиын болып тұр. Зайсан, Тарабағатай және Көкпекті ауданының халқы асфальты қырылған және шаңы аспанға көтерілген айналма жолдың азабынан қашан құтылатындарын нақты айту қиын. Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Апта. COVID-19 коронавирусы мен коронавирустық пневмония бойынша Денсаулық сақтау министрлігінің бүгінгі ақпарына келсек, тестпен расталғандардың саны 3813. Осыған дейін мұншалық көп науқас тіркелмеген. 41 адам қайтыс болған, 795 адамның жағдайы ауыр. 175 адамның жағдайы өте ауыр. 102 адам өкпені желдететін аппаратқа қосылған. Вакциналауға келсек, екпенің 2 дозасында 2,422,378 адам салдырған. Енді үлкен ұжымдарда вакцина салу міндетіне байланысты. Маңғыстау облысында бірнеше ұжымның жұмысшылары, қызметкерлері қарсы шықты. Дегенмен өңірде екпені жаппай салдырып жатқан мекемелерде аз емес. Модульдік инфекциялық аурухана мен Қарақия аудандық ауруханасының медицина қызметкерлері, Түпқараған ауданындағы мектеп гимназия мұғалімдері және басқалар вакцина туралы адам сезіммен ойнайтын, үреймен қорқыныш тудыратын, бірақ ешқандай ғылыми негізі жоқ. Дәйексіз ақпаратқа сенбей, екпе алуға үндеп жатыр. Біз ауыз мекемесі ұжымы ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын ізде дегендей, қазіргі таңда күннен күнге күшейіп жатқан індетке қарсы ұжымдық иммунитетімізді көтеру үшін және де отбасымыздың аманшылығы үшін вакцинация алдық. Арандатушылыққа берілмей, баршаңызды вакцинация салуға шақырамыз. Біз Маңғыстау облысы модульдік инфекциялық ауруханасының қызметкерлері өзіміздің және жақындарымыздың денсаулығын ойлай отыра саналы түрде вакцинамызды алдық. Айшуақ санаториялық бөбекжайының қызметкерлері қазіргі таңда әлеумет желісінде вакцина туралы қарсы пікірлерді жиі естіп жүрміз. Елімізде осы індеттен қаншама адам осы атаулы індетке шалынып зардап шекті. Алдағы уақытта осы келеңсіз жағдайлар қайталанбас үшін және болашағымыз балалардың денсаулығын нығайту мен сақтау үшін бір айдың ішінде біздің ұжым қызметкерлері 95%-ке вакцина егілді. Ауғанстанның солтүстігіндегі аймақтардың көбін тәліптер басып алғаннан кейін мыңнан астам адам Тәжікстанға қашып келгенін Таулы Бадахшан автономды облысының билігі хабарлады. Босқындарға тегін ыстық тамақ беріліп, гуманитарлық көмек көрсету жөнінде халықаралық қайырымдылық ұйымдармен келіссөздер жүргізіп жатқандарын айтқан.
Ауғанстаннан қашып шығатындардың саны өсуі мүмкін әрине. Ақш бастаған қалқаралық коалиция Ауғанстаннан кете бастағаннан кейін Талибан қозғалысы өлкедегі 50-ден астам аймақты басып алды. Тәжік билігінің мәліметінше қазір ортадағы 1350 шақырымнан асатын шекараның 3-2 бөлігі тәліптердің бақылауына өткен. Кейбір сарапшылар 27 жыл бойы сырттан кірген державалар мен ресми биліктің әлі келмей отырған тәліптердің күші көп. Олар ерте ме кешпе билікті толығымен қолғалап деген болжам жасайды. Бір штрих тәліптердің әйелдерді таспен ұрып өлтіру, қолды кесіп тастау сияқты жазалар қолданатына мәлім. Ауғанстанға байланысты ақпарат жалпы ондағы ахуал назарда ұстайтын дүние. Бұл біздің аймақтың қауіпсіздігіне байланысты. Ақерке Бектастың сараптамасы. Ауғанстан жаңа азаматтық соғыстың алдында тұр. Террористік күш, саяси қайшылық пен этносаралық араздығы басылмаған Ауғанстаннан тыныштық кеткелі қашан, мемлекеттік байрағы бүгінге дейін 23 рет ауысқан ел қақтығыстан көз ашпай келеді. Осыдан 20 жыл бұрын әскерін кіргізген ақш Баграмдағы базадан сарбазына кете бастағалы мұндағы жағдай тіпті шиеленісті. Бұл біздің жеріміз. Америкалықтарға дейін мұнда ресейліктер жүрді. Американың адамдары да кетіп барады. Бұл біздің жер деп қайталап айтамын. Оны қорғап қалу үшін бізге ақша да басқасы да керек емес. Пентагон әскері шегінген тұста Талибан Ауғанстандағы 50-ден аса аймақты басып алды. Құндыз бен Бадахшандағы ұрыс кезінде 1500 сарбаз Тәжікстанға қашқан. Бұдан бұрын тәліптер Ауған-Тәжік шекарасындағы Шерхан Бандар постын басып алған еді. Енді қазір 1300 километрден асатын Тәжік-Ауған шекарасының 3-тен бірі тәліптердің бақылауында. Тіпті күні кеше Мәскеу сапарында олар Ауған территориясының 85%-ын басып алдық деп мәлімдеді. Қайда деп таң қалмаңыз. Тәліптерді ресми Мәскеу қабылдап келіссөздер жүргізді. Оларды тыңдауға көшкенде террорлық ұйым деп танысты да. Қақтығыс кесірінен қазірдің өзінде 2 миллионнан аса ауған босқынға айналған. Шекарадағы жағдай ушыққан уақытта Тәжікстан резервтегі 20 мың адамды әскер қатарына қайта шақырды. Бірнеше жыл Кабулда жұмыс істеген тәжік журналисі Фахридин Хулбектің айтуынша, Талибан қауіптің жалғыз көзі емес, қазіргі шиеленіс тыныш жатқан өзге экстремистік ошақтарды қайта оятады деп қауіптенеді. Ислам мемлекеті, Әл-Каида секілді террористік ұйымдар ойынды енді өз мүддесіне қарай өзгерткісі келеді. Олар тәліптер пуштундар, ал біздің ұйымда тәжіктер мен өзбектер бар деп халықты адастырғысы келеді. Мұның соңы тағы бір ланкестік қауіптің күшеюіне алып келуі мүмкін. Қазір тәжіктерге таулы аймақтағы шекараға күш салудың қажеті жоқ. Ол аумақты Қытай онсыз да күзетіп отыр. Жазық даладағы шекараға көп күш жұмылдыру қажет. Душанбеден ресейлік әскери базадағы сарбаздардың бір бөлігін сол шекараны қорғауға жіберу қажет. Күзетті тәжік қарулы күштері мен ресей әскери базасы бірігіп күшейту керек. Мұндай тәжірибе 90-шы жылдарда болған. Қытай күзетіп жатыр дегені таулы Бадахшанның Ишкашим ауданында Қытайдың шекара посты бар. Сонымен Ауғанстанмен шекарасын қорғау үшін ресми Душанбе ұжымдық қауіпсіздік келісім ұйымынан көмек сұрады. Сәрсенбіде ұйым хатшылығының өкілдері тәжік ауған шекарасына барды. Одан бұрын штаб басшысы Анатолий Сидоров жағдайды бағалау үшін шағын топпен Тәжікстанға барған. Тәжікстандағы Ресейдің мүддесі өте жоғары. Ақштың Ауғанстаннан кетуіне орай Ресей осы Ауғанстандағы тұрақтылықты қалыптастыруға өзінің қандайда бір үлесін қосқысы келеді. Геосаяси қақтығыстардың әсеріне қазіргі таңда Ресей өзінің қауіпсіздік мәселесі бойынша бастапқы жаңағы флагманы болғысы келіп отыр. Иә, батыспен бұрыннан қырғи қабақ Ресей осы арқылы Орталық Азиядағы өз ықпалын одан сайын шегендеуге тырысып баққандай. Апта соңында сыртқы істер министрі Сергей Лавров Ауғанстанда жылдар бойы соғыс Қан Америка жағдайда тұрақтандыра алмады деп ақшты сынап мысқылмен түйреп алды. Ауғанстандағы жағдай күрт нашарлап кетуі мүмкін. Бұған ақш пен НАТО әскерінің ауған жерінен кетуі әсер етеді. Ондаған жылдар бойы соғысқан шетел әскерлері Ауғанстандағы жағдайды тұрақтандыру бойынша айтарлықтай нәтижеге қол жеткізе алмады. Біз өз мақсатымызға жеттік. Америкалықтардың тағы бір буынын құрбан етпейміз. Ауғанстан өз мәселесін өзі шешу керек. Өз болашағымен елді басқару бұл ауған халқының өз құқығы мен жауапкершілігі. Бұған дейін Америка, Өзбекстан, Тәжікстан мен Қазақстаннан ресми билікті қолдаған 9 мыңнан аса ауғанды уақытша паналатуды сұраған. Олар ақш әскеріне көмектескен ауғандарды тәліптер жазалауы мүмкін деп қауіптенеді. Қазақстан билігі әзірге ресми мәлімдеме жасаған жоқ, тек қорғаныс министрлігі жұмадағы брифингте кез келген жағдайға дайынбыз деп жауап берді.
Министерство обороны Республики Казахстан. Қорғаныс министрлігі ауған тәжік шекарасындағы ахуалды жіті бақылап отыр. Қажет болған жағдайда отандық сарбаздар көмек көрсетуге дайын. Бұл мәселе тұрғысында қандайда бір ортақ мүдде, ортақ мәселелер шешу бойынша нақты позицияға қабылдану керек, өйткені ақш тарапынан сұрап отырған сұранысының арт жағында екі мәселе тұр. Біріншіден, бұған тәліп қозғалысы қалай қарайды, өйткені тәліптер бұл мәселе тарапынан алдын ала мәлімдеме де жасаған болатын. Егер де қандайда мемлекет осы Ауғанстандағы жағдайға тікелей араласатын болса, тәліптер тарапынан қандайда бір әрекеттер болатынын айтқан. Сарапшы айтқан екінші мәселе қаржыға келіп тіреледі. 9000-нан аса ауғанды қабылдап, уақытша пана беруге кейбір елдің әлеуметтік жағдайы жетпейтіні белгілі. Сонымен бірге, уақытша орналастырудың нақты уақыты қанша? Ал Өзбекстан биыл Ауғанстан және Пәкістанмен бірлесіп трансауғандық теміржол құрылысына халықаралық қаржы ұйымдарынан 5 миллиард долларға жуық қарыз алған. Сарапшылардың пікірінше, бұл Оңтүстік Азия теміржол жүйесін Орталық Азия және Еуразиямен тоғыстыратын бірден бір көпір болмақ. Бірақ тәліптердің келісімі болмаса, жобаны іске асыру қауіпті. Сондықтан да шығар, Өзбекстан арасында Талибанмен келіссөз жүргізіп қояды. Біздің мемлекеттер арасындағы барыс келіс еркін, визасыз режимде, яғни бір елге босқындар келетін болса, оның шекара асып басқа елге өтпесіне кім кепіл? Біздің ауған мәселесінде келіссөз жүргізу тәжірибеміз бар. Сондықтан Тәжікстан Қазақстанмен бірлесіп ортақ шешімге келеміз деп ойлаймын. Шекарамыз шектеспесе де, Қазақстанның сыртқы саясатында ауған факторының маңызы жоғары. Ішкісіне араласпағанымен, бізден экономикалық гуманитарлық көмек азайған емес. Мысалы, 2008 жылы Қазақстан Ауғанстандағы Саманғанға мектеп, Бамиянға аурухана салуға және Құндыз Талукан жолын жөндеуге 2 миллион доллардан аса ақша бөлген. Сонымен бірге 1000 ауған студенттеріне Қазақстандағы азаматтық бағдарлама бойынша оқытылуға байланысты арнайы гранттар да бөлінген. Қазақстанның Ауғанстан мәселесіне қатысуы шын мәнінде бұл бір жағынан қауіпсіздік мәселесін қалыптастыру, екіншіден осы гуманитарлық көмек арқылы елдегі тұрақтылықты қамтамасыз ету. Орталық Азия елдерімен Ауғанстанның 8 провинциясы шектеседі. Сондықтан ауған жеріндегі саяси жағдайдың қалай өрбігені көрші елдердің тыныштығына тікелей әсер етеді. Есірткі тасымалы, босқындар легі, терроризм мұнда ешкімді айналып өтпейді. Ауған шиеленісінен бұрын Орталық Азия елдерінің өзінде проблема көп. Оқтын-оқтын бас көтеретін ұлтаралық араздық, шекарадағы жанжал, күні кеше Тәжікстан мен Қырғызстан шекарасында қақтығыстың қалай ұшыққанын білеміз. Сондықтан ауызбіршілік жоқ жерде аймақтың қауіпсіздігі жайлы айтудың өзі артық. Ақерке Бектас, Арыстан Рысбек, Советхан Жағиев, Апта. Тәуелсіздікке 30 жыл, теле жылнама 2004 жыл. Нұрлан Асқардың материалы. Қазақстан темір жолына 100 жыл. Отарбаны оташыл саясат елді орталықпен байланыстыру. Еуропаға жол деп салмады. Шойын жол Қазақстандағы шикізатты жинап теру тасу үшін төселді. Бұлайғы барлық бағыт Мәскеуде істі. 2004-тен бастап ел ішін аралайтын еттік. Өйткені облыстар арасын темір жолмен байлауға көштік. Әуелгісі Алтынсарин Хромтау бағыт еді. Ұзындығы 404 шақырым. Бұрындары елордадан Ақтөбеге жету үшін пойыз Ресей аумағына кіріп шығатын. Үзілісі көп, тексерісі көп. Ендігі басы жылына 160 миллион доллар үнемдеуге мүмкіндік алдық. Жол 15 сағатқа қысқарды. Билет құны 2 есе арзандады. Айтпақшы, Павлодар Екібастұз темір жолы бойы электрленді. Барлығы 138 шақырым. Ендігі электровоздар жүре бастады. Егемендіктің мүшел жасында Атасу Алашанқай мұнай құбырының іргесі қаланды. Магистраль арқылы Қазақстан 20 миллион тонна қарамайды Қытайға экспорттап отыратын болды. Ойлап-ойлап, осы біз ашып тұрған жаңа сарайдың атын Ақорда деп атасақ деп тұжырымдадым. Бұл сөздің ешқандай астары жоқ. Бұл ақылым заманнан ата-бабамыздың аңсаған осындай болса екен, елдің шаңырағы биік болса екен деген арманнан шыққан сөз болар деп ойлаймын. 2004-те бағаналы бас орданың тұғыры Есілдің бойынан орын тепті.
сәулетшілері ағайындар Аппай және Байғұтты Тортаевтар. Жеті қабатты жоба сызбасы алтай сызылды. Шетелдік резиденциялар зерттелді. Атауын Ақселеу Сейдінбек ұсынған екен. Кез күні қабатта адамдардың жүру байналысы бар біз бі. Мысалы келген қорақтардың көтерілетін арнайы баспалдағы мен кірісі болаттағы елбасының өзінің арнайы кірісі болады. Сол жетін екен бір-бірін араласып кеп көріп, мысалы елбасы жұмысқа келетін болса, келген қорақтардың араласып кеп көріп. 2004-тегі олимпиададан бастап бокстағы 69 келі салмақ қазақтыққа деген ұғым қалыптаса бастады. Афина Бахтияр Артаевтың бағын жақты. Жалпы есепте 1 алтын, 4 күміс, 3 қола иемденіп, елге оралдық. $2004-тегі көшпенділер фильмі $34 миллион түсірген еді. Фильм қымбат әрі даулы болды, өйткені ақырғы түсету сәтінде келіспеушіліктер туындап, режиссері Иван Пассер жобан тастайта кетіп болады. Орнына Сергей Бодров дейтін азамат келді. Жобаның продюсері Милош Форман. Жоңғырларды түсіріп жаттып, енді Шықоңырға көтеріліп, мына бүкіл билер мен батырларды кездестіріп, сол сахнаны түсіріп жатқан кезде Пассер болды. Одан кейін жоқ болып кетті. Айтпақшы, жастар жағы фильмдегі Мансұрдың матрицадағыдай трюктерін көріп мәз. Дәстүрді дәріптеушілер Мансұрды мексикалық Куны Беккердің ойнағанына ренжіп жатты. Фильмнен соң Қапшағайдан 30 шақырым жерде соғылған қала декоры қалды. Қазір тарихи құрылыс туристік танымал орынға айналды. 2004-тің 19 желтоқсанында бұрынғы әйгілі банк Тұран Әлем төрағасы Ержан Тәтішев аң аулаға барғанда машина аударылып абайсызда атылған оқтан опат болды деген хабар тарады. Кісі қолынан қаза тапқаны соңғы жылдар ашылды. Мұратхан Тоқмади банкирді Мұхтар Әблязовтың тапсырмасымен өлтірдім деді. Ол үшін $4 миллион алғанын айтты. 2004-тен бастап жаһанда смартфонның алғашқы нұсқалары шыға бастады. Қалтафондардың бас ерекшелігі камера сапасының тез дамуында еді. Былайғы диктофон, блокнот, калькулятор, сағат секілді заттардан мик жасай бастады. 2004-тің ақпанында Гарвардтық студент небәрі 2 жылдан соң өзінің әлемдегі ең жас миллиардер болатынын білмейді. Бозбаланың есімі Марк Цукерберг. Ол Фейсбук ойлап тапты. Бітті. Ендігі әлеуметтік желі тұтас жаһан жұртының айырылмас бөлшегіне айналады. Нұрлан Асқар, Шерхан Жамбылұлы, Абылаяш, Апта. Пандемия басталғалы қоғамдық көліктің проблемасы тіпті тереңдеп кетті. Адамдар сығылысып тұрмау үшін жиілігін арттыру керектігі өз-өзінен түсінікті деп ойлаймыз ғой. Ал шын мәнінде 40-45 минутқа дейін күтетін автобустарда бір-бірін құшақтаған адамдар. Нұрсұлтанда да негізгі қоғамдық көлік автобус. Пандемияға дейін жұмыс күндері күніне 700 мыңнан астам адам таситын. Бағасы туралы әңгіме бөлек, жаңа автобустар сатып алынып, арнайы автобус жолағы енгізілген, әйтеуір қоғамдық көлікті жақсартуға тырысатындарын көрсеткісі келетін. Бірақ жемқорлыққа ескерткіш деген айдар таққан жеңіл рельсті көлік LRT көзге шыққан сүйелдей. Несие бойынша алған халықаралық міндеттемелер бар, жобаны тоқтата алмайды, жақында молда шақырып, құрбан шалып қайта бастапты. Бірақ қарқынды жүргізетін қаржы таппаған. Бұл жоба іске асты дегеннің өзінде қоғамдық көлік мәселесін шешпейді, себебі тіршілік қайнаған аймақта жүрмейді. Президенттің күмәнді жоба деп зілмен айтқаны содан. Астана күніне орай тек шаттыққа толы сюжет беру міндет емес. Амангелді Сейтханның материалы. Бүгін жексенбі, аялдамалар бос, қоғамдық көліктер жүрмейді. Демалыста автобустар жолға шықпағалы бір жылдан асты. Вирустың көп таралмауы үшін осылай қабылданған. Өйткені жексенбіде автобуспен жүретіндер өте көп. Бірақ адам аз деген жұмыс күндерінің өзінде карантин талаптары қаншалық сақталып жатыр. Салондағы кісілер маскасыз жоқ, кісілер масканы киеміз. Мәселе тек маскада ма? Бетперде тақсаң автобуста карантин талабы толық сақталама? Адам көп көп, 53 ескі автобус,
қыстырылсамыз осылай таласып. Амал жоқ мінел ғой енді. Сонда ақшаңды алып тұрып, амалсыз мінуге мәжбүр ету қылмыс деп тым кетпейік, бірақ белден басу ғой. Бұл тұрғыдан бақылау жоқ па деп ойлап қалдым өз басым. В основном это происходит только лишь в час пик. Мұндай оқиға негізі қарбалас шақта ғана болады ғой. Қазір оны шешудің жолдарын қарастырып жатырмыз. Дәл осындай шағымдарға, дәл осындай жауаптарды үнемі естейміз. Бірақ нәтиже бар ма? Соңғы 6 жылдың ішінде жаңа 860 автобус сатылып алынып, пайдалануға енгізілді. Соның 500-ден астам отандық автобустар болып табылады. Жаңа автобустар барлық Европалық стандарттарға сәйкес келеді. Яғни жауаптылар жаңартып-ақ жатырмыз дейді. Мысалы, қазір Елордада 1000-нан астам автобус бар. Әр көлікті кемі 14 жыл пайдалануға болады. Ресми ақпарға сенсек, шаһарда мерзімі өткен көлік жоқ. Бірақ ескілер ыстық, енді ішінде кондиционер жоқ, бұл шынан да правда. Кондиционер түгілі, терезелер де дұрыс ашылмайды. Бұл автобустардың жұмыс кезеңі әлі 14 жасқа жетпеген, және де құрастырушы зауыт кондиционерлермен жабдықтамаса, қосымша жабдықтау мүмкін емес. Қосалқы бөлшектер қосымша мәселе, ал қоғамдық көлік кестеде жазылған уақытта келуге міндетті. Ол қаншалықты орындалып жатыр? 40 минуттай тұрам осындай уақытта. Біреуінен қалсам, одан кейін тұрасың. Жарты сағат, 40 минут. Көпшілік автобустың қай жерде келе жатқанын көрсететін мобильді қосымшалар да жиі алдайтынын айтады. Бұл тұрғыдан бақылау жоқ па деп ойлап қалдым өз басым. Қоғамдық көліктердің жағдайы, оның санитарлық жағдайы. Автобустардың ара қашықтықтарына біз жай ғана ешкімге ескертпей өзіміз рейдке шықтық. Сол кезде, қателеспесем 70-ші маршрутта бізде 1 сағаттан артық уақыт тұрдық, бірде бір автобус келмеді. Қалада бүгінде 6 автобус паркі бар, ең үлкені 1-ші парк. Қоғамдық көліктердің 65% осы паркке тиесілі. Коммуналдық мекеме болғандықтан бюджеттен де қолдауы бар. Ал қалған парктер жолаушылар қаржысына тәуелді. Сондықтан олардың көліктерді жаңарту, көбейту жоспарына пандемия да кедергі келтіріпті. Количество поездок сократилось, но при этом не сократились затрат перевозчиков. Карантинде автобусқа мінетіндер азайды. Мысалы, бұрын күніне 750 мың адам тасыса, қазір 500 мыңдай ғана. Оның үстіне жексенбі күні автобустар жолға шықпағасын, тасымалдаушылар 40% табысынан қағылып отыр. Көліктердің кешігуінің тағы бір себебі жиі бұзылады. Ал істен шыққанның қайта жолға шығуын өзімізде жолаушыдан кем күтпейміз деп ақтарылды парк өкілі. Материал бөлшектер қазіргі таңда өте қиындап кетті. Неге десеңіз, мемлекеттік сатып алу дейтін жүйе бар, сол арқылы ғана біз ала аламыз. Мысалы, конкурс, тендер өткенше, сосын келісім шарт бекітілгенше, бізге келгенше біраз уақыт кетеді. Сейчас имеется дефицит общественного транспорта, минимум 100 единиц. Қазір шыны керек автобус жетіспейді. Жол қатынасын реттеуге кемі 100 көлік керек. Соңғы 5 жылда талапқа сай болмағасын 400 автобусты алып тастадық. Енді солардың орнын толтыру қажет. Автобустар жетпегесін жолда жүргендері халықты тезірек жеткізуге тырысатын сынды. Қат жүреді, қат жүргенде кәдімгі бір ағаш алып жатқан сияқты адамды шайқап құлақ бола жаздайсың. Міне, жүргізушілердің осындай әрекетіне наразылық бекен. Қазір төлемейтінде көбейіп кетті мысалы. Оларға жалпы түсіндіріп айтатын, ол бір документ негізі. Яғни, жолаушы билетті құжат деп сезбесе, ал жол қатынасына жауаптылар сол құжатқа жауапкершілік сезінбесе, қоғамдық көлік жүрі бітпейтін сияқты. Ал жақында Елордадағы LRT құрылысы қайта жанданды. Бірақ жұмысты аяқтау үшін 1 миллиард доллар қажет. Қазір конкурстық рәсімдер жасалып, несие беретін банк таңдалып жатыр. Оның алдында қой сойып, құрбан шалынған. Бәле жалақ қалып қатерді өзің аласың, қайсың? Осыдан кейін жұртшылық LRT бұдан кейін де салынбаса кінәлі бола ма деп молданың суретінен ұсқап ашшы әзілдеп жатты. Амангелді Сейтхан, Апта. Нұрсұлтанда бір етікші бар. Аяқ киімнің түсіп қалған тақасын тықылдатып отыратын қарапайым етікші емес. YouTube арқылы ағылшын тілін үйреніп жүр. Шеберханасы да тап-тұйнақтай, тіпті кітап сөрелері ілінген. Жанболат кезінде құрылыста істеген сылақтың шаршы метріне 300 теңге алады, ал шетелдіктерге 1900 теңге берет. Әділетсіз төленетін жалақыға ашуланып, бұлар не демей ме? Сонда түрік компаниясының бастығы, біз тура мердігердің өзінен аламыз, ал сендерге 7 мердігерден өтіп келеді емес пе деген. Қызық адаммен Данияр Қайыртай әңгімелескен портреті. Аяқ киімді оңдатуға келетін адам кім болады негізі?
негізі аяқ киім ондатуға келетін былай жағдайы нашар адамдар келеді, соларға көмек жасайын деген бас кезінде сондай оймен келген. Жанболат Мұсайбековтың 30 жылдан бергі кәсіп осы. Елге қызмет көрсетеді, сонысы үшін ақша алады. Училищеден кейін омбыдағы зауытта металл жонушы болып істеп жүргенінде етікші боламын деп ойламаған-ды. Тек 90-шы жылдардағы тоқырау мәжбүрледі. Зауыт жабылған соң омбыдағы Лезгин досының шеберханасында аяқ киім жөндеуді үйренеді. Кейін бұл кәсіппен Мәскеуде, Көкшетауда және солтүстік Қазақстандағы өзі туып өскен Қызылту ауылында айналысады. Қарапайым адамдар келеді ғой, анау әжелер келеді, соларға былай аяқ киімдерін тіккенде кейбіреуіне тегін істеп беремін. Сосын анау келеді ғой, анау ақшасы бар, қалтасы бар адамдар, оның түрінен көремін де, сосын ана әжең ақшасын сізден ала қояйын деп сондай бір қулығым бар енді біраз. Қазір Астанада үш шеберханасы бар. Үшеуінде туған ауылының құрметіне Қызыл ту деп атаған. Бірін жалға береді, енді бірінде өзі істейді, үшіншісіне 19 жастағы ұлын отырғызып қойған. Биыл ол колледж бітіріпті. Жоғары оқу орнына түскенше етікшілікті кәсіп етіп жүр. 13 жасынан үйренген. Аяқ киімді тігеді, кілтті жасайды, барлығын істейді. Жастар қолынан бірдеңе істегісі келмейді ғой қазіргі заманда, шындығы керек. Оларға тез ақша табу көктен түскендей. Сондықтан Жанболат Мұсайбеков балаларын еңбекке баулиды, білім алуға жетелейді. Өз балаларын ғана емес, шеберханасының дәлізіне ашық кітапхана жасап қойған. Кез келген адам келіп, қалаған кітабын оқи алады. Ал орнына басқа кітапты қалдырып кетсе болады. Қазір кісі қолында 1,5 мың кітап айналып жүр дейді. Үйде 20 том болған, содан бастаған. Қазір халық келеді, оқитындар өздері ауыстырып отырады кітаптарын. Кітап оқығанда бұл ашып кітапты қарайсың ішінде. Қазір телевизордан бүкіл суретін беріп тұрады ғой. Мұнда міне ешқандай сурет жоқ, оқып отырсың, образ миың істей бастайды. Кітап оқыған адамның мышление, воображение деген барлығы ішкі мына несі мәдениеті де жоғары болады ана кітап оқымайтын адамдардан қарағасын. Етікшінің өзі де жаңалыққа құмар, жасарымды жасадым деп тоқмейілсіп отырғысы жоқ. Міне ағылшын тілін үйреніп жүр, ел аралағысы келеді, тіпті уақытша көшіп баруға да әзір. Азында жұмысқа келгенде ылғи 30 минут 20 минут осы сабақ оқимын. YouTube желісіндегі бейне сабақтар арқылы алдымен әліпбиін жаттаған, қазір деңгейім өсіп келеді деп қояды. Мақсаты ағылшынша емін еркін әңгімелесетін дәрежеге жету. Кейде шеберханасына сол маңда тұратын шетелдік футболистер келеді. Солармен сөйлесіп машықтанып көрген, қазіргі білімім ағылшынша саудаласуға да жарап тұр дейді. Миыңды напрягать етесің, сонда өзің шазарады екенсің кәдімгідей. Армандап жүргенім мына шетелді бәрін аралап келуге. Қызым менің Чехияда оқып жүр ғой, сол негізі былай стимул болып тұр енді. Бірақ турист болып өткенде ол неме бір күн екі күнде ештеңе көре алмайсың. Олармен бірге чех болсын, словак болсын, бірге отырып солармен шайын ішіп, тамағын ішіп, бірге сол араласып жұмыс істеп оған, соның бәрінің менталитетін изучать етіп, кішкентай ғана жер, еш нәрсесі жоқ олардың, полезность копания. Бірақ тұрмыстары қандай әдемі. Біз Қазақстан қандай жер, бай. Бірақ тұрмыстарымыз біздің кейбір ауылдарда су да жоқ, свет те жоқ. Словакияға қоныс аударуға құжаттарын өткізіп қойыпты. Ол жақта жеке кәсіпкер ретінде де тіркеуден өткен. Енді күзге салым виза беріледі дейді. Шет тілін шұғыл оқып отырғаны сол. Қайда жүрсем де екі қолға бір күрек табам ғой деп сенімді отыр етікші. Рас, қолы ұсынықты адам жұмыссыз қалмайды. Ұсталық қанында бар. Әкесі бір ауылдың қол жеткізгісіз ісмері болған. Ағалары да қол өнерден алыс емес. Өзі еңбек жолын токер болып бастағанын айттық. Етікшілікке басы бітін бет бұрмай тұрып, әртүрлі кәсіп істеп көрген. Айтады ғой, ойбай, қазақ момын, қазақ жалқау. Қазақ жалқау емес. Қазақ негізі мықты халық, өнерлі, шеберлі. 2004-ші жылы стройка дүрілдеп тұрды ғой Астана, сонда келіп штукатуркамен заниматься еттік, сонда қасымызда түріктер істеп жатыр. Олар асықпайды, біз 200 квадрат тұрып тастасақ, олар ең көп болса бір 20-30 квадрат. Сосын бізге 300 теңге төлейді квадратына, оларға 1900 төлейді. Мен ашуланып, бұл кезде бригадир болып істеп жүрдім балалармен, 25 балам болды, мыналарың не деп. Сонда ана түріктердің бастығы айтады, біз тура подрядчиктен алып жатырмыз дейді. Ал сендерге де жұмыс жеткенше 7 подрядчиктен келеді ғой дейді. Сол міне Қазақстанның барлығы осылы, любой қызметті алсаң сол. Қазір өмірін бір қалыпқа түсті дейді кейіпкеріміз. Баспанасы бар, тұрмысы түзу, бала шағасын өсірді, жеткізді. Енді өзіне, өзін жан жақты дамытуға көңіл бөлгісі келіп отырғаны сондықтан жоспары көп, бәріне үлгеріп қалғысы келеді. Әрине, егер Жанболат базалық қажеттіліктері өтілгенімен дүниенің соңына түсіп алса, жер дүниені тану туралы ойламас дейді. Ондайды миында шектеулері жоқ адам ғана ойлайды. Біздің етікші кейіпкеріміз Жанболат сондай адам. Данияр Қайыртай, Жасұлан Жақсай, Ботагөз Есланқызы, Абылай Аш, Апта.
Америка кубогының ақтық ойында Аргентина құрамасы Бразилияны 1-0 есебімен женген соң, футбол жұлдызы Лионель Месси алғаш рет қалқаралық деңгейдегі атаққа ие болды. 34 жастағы Месси әлемдік титулға көптен талпынып жүрген. Бұған дейін Аргентина құрамасының капитаны 2008 жылы Бейжіңде өткен олимпиадада ғана жеңіске жеткен еді. Ал клубтық деңгейде футболист 4 рет, Чемпиондар лигасының жеңімпазы атанған 6 рет алтын доп марапатын алған. Бүгін Еуропа чемпионатының да соңғы матчы. Лондондағы Уэмбли стадионында Англия мен Италия кездеседі. Түнгі 00:30-да Қазақстан және Қазспорт арналары тікелей эфирде көрсетеді. Осы ойынның қарсаңында Ұлыбритания патшайымы Елизавета II Англия құрамасына сәттілік тіледі. Апта ұжымы Италияға жақтасады. Негізі бізде ағымдағы маусымды аяқтаймыз. Күзге салым, амандықта жүздескенше.